кариб бассейнінде нейт деп аталатын тағы бір алапа дауыл соғып дүлей желден орталық америкадағы никарагуа мен Косарика рика елінде 22 адам қазы тапты 15 бес жоғалып кетті Косарикада рикада төтенше жағдай жарияланып үш мың адам қауіпсіз жерге көшірілді жойқын дауыл нөсерге ұласып елді су басып жатыр Темір жолда қатына сұқтатылып, әуе рейсі кейінге желдің аумағына бет алғанын айтады ол алдымен юкатан Одан кейін флорида луизиана және алабама штатына соқса керек қазір бұл аймақтарда қауіптің алдын алуға қам жасалып жатыр